Бейсенбіні сергек көңілмен, сарқылмас күш-қуатпен қарсы алған көрермен. Армысыздар, Төлеарнаның тікелей эфирінде өздеріңізбен қайта қауыш отырғанымызға қуаныштымыз. Яңызға орнаған бақ тұрақтап, шаңырағыңыздың берекесі еселене берсін дейміз. Бүгін ақпан айының 25-ші жұлдызы. Жалпы ауылдың көне көздері ақпан алдамшы деп дөп айтқан. Себебі бірер күн бұрын ғана ауа райы жылынып тұрған сияқты еді, міне ақпан қаһарына мініп, бір бетіңді қыздырса, екінші бетіңді мұздатып тұр. Осынау айда, яғни 17 және 25-ші ақпан аралығына дөп келетін бір амал бар. Ол бөрі сырғақ, яғни қазақ ұғымында ат құлағы көрінбейтін борандар осы айда күш алады деген болжам бар. Сол себепті ақырған ақпанды бөрі сырғақ деп атаған екен. Яғни ай аяғындағы сырғақ пен қатты боранды күндерде қасқырлардың ұйуы басталады екен. Сырғақ деп бұршақтан кіші мұзды қар түйіршіктерін айтады. Қариялар бұл амалдың атауы осы бөріге байланысты екенін айтады. Бөрі сырғақта күн суытып, ызғар күшейіп, қар жауып, ауа райы бұрандатып кетеді. Сондықтан ақпан қаншалықты қаталдық танытса да, көңіліміз көктемде жылылыққа толы болсын. Бастысы әрбір жаңа күн жақсылықтардың бастауы болғай. Көңіл күйіміз көтеріңкі болсын деген тілекті ән арқылы қабылдаңыздар.
Тосылма көрінімен тосылма қызықтың бәрі осында. Тікелей эфирімізге жаңадан қосылған көрінімдеріміз болса, қайырлы күн дейміз, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. 21-ші ғасыр ғылым мен техниканың дамып, жаңа белеске шыққан кезеңі десек артық болмаз. Бүгінгі үдемелі жаһандану кезеңінде әлем күрделі технологиялық серпінді өзгерістердің табалдырығында тұр. Өмірге бұрын-соңды кездеспеген материалдар, тұрмыс бұйымдары, өндіріс құралдары қалдықсыз, қауіпсіз қуат көздері келе жатыр. Қазіргі кезде ғалымдар күн сайын технология әлемінде түрлі жаңалықтар ашып, тіпті адам өмірін жеңілдететін адамға ұқсас роботтарды ойлап табуда. Ал сіз Дубайда әлемдегі ең алғашқы робот полицейдің қызметіне кіріскені туралы естуіңіз бар ма? Білмесеңіз, экран алдына қарай жақындаңыз. Испаниялық Пал Роботикс компаниясымен әзірленген Рем есімді робот ең алғаш рет 2011 жылы таныстырылған болатын. Салмағы шамамен 100 келі, бойы 2 метрге жақын гуманоидтың 2 қолы және аяқтың орнына 2 дөңгелегі бар кеудесіне сенсор орнатылған. 9 тілде сөйлейтін робот адамның түрт түсін 80% дәлдікпен ажырата алады. Роботқа арнайы жүктелген бағдарламаның арқасында адамдар оған сұрақтарын қойып, ол арқылы айыппұлдарын төлеп, қажетті мәліметтер алады. Ол адамның қолын ұстап амандасып, әскери сәлемдесетін көрінеді. Роботтың көзіне орнатылған камераға түскен мәліметтер немесе оқиғалар тікелей командалық бақылау орталығына түсіп, талдау жасалады. Одан әрі бұл іспен полиция қызметкерлерінің өз айналысады. Дубай билігі 2030 жылға қарай мұндай робот полицейлер жалпы полиция құрамының 25% құрайды деп жоспарлап отыр. Тіпті робот полицейлердің жеке учаскесі құрылуы мүмкін. Іс-әрекеті жетіліп, бағдарлама толықтырылғаннан кейін жасанды интеллект иесі қылмыскерлерді өзі қуып ұстайтындай деңгейге жетеді. Және оған қол жеткізу үшін Дубайдың смарт қызмет департаменті қызу жұмыс істеп жатыр. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Көрермен, сіз үшін ұзақ жасаудың сыры, әдемі қартаюдың құпиясы неде? Бізге хабарласып, ой пікірлеріңізбен бөлісе отырыңыздар. Біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Баланс телефоныңыз әдеттегіде 27-90-20, ал Қызылорда қаласының коды 72-42. Сәлден соң бағдарлама төрінде геронтолог Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау саласының үздігі Айым Ибадуллаева қонақта болады. Ал қазір назарларыңызға әлемде ұзақ өмір сүру құпиясын тапқан 5 ел туралы бейнематериалды ұсынсақ, экранға зер салыңыздар. Әлемде ұзақ өмір сүру құпиясын тапқан 5 ел. Жапония. Жапондардың ұзақ жасын ортақтастырғанда 83 жасты құрайды. Бұл қазіргі әлем бойынша орташа ұзақ жастан 12 жылға көбірек. Жапония көп жылдан бері ұзақ өмір сүру рейтингінде көш бастап келеді. Мамандар мұның сырын жергілікті халықтың тамақтану мәдениетімен тікелей байланыстырады. Сонымен бірге Жапония қоғамында әлеуметтік проблемалардан туындайтын басымдылықтардың жоқтығы да жасыл қойған кісілерге алаңсыз өмір сүру ортасын жаратып беріп отыр. Мұның өзі де адамның ұзақ өмір сүруіне үлкен әсер етеді деп қарайды. Испания. Испанияда ұзақ өмір сүрудің орташа деңгейі 82,8 жасты құрайды. Мұның себебін ғалымдар жерорта теңізінің диетасы, жүрекке аса пайдалы болған оливка майы және вино деп түсіндіреді. Осының бәрін испандардың ұзақ жасауындағы басты фактор ретінде қарайды. Сингапур. Сингапур аналар мен балалар денсаулығын қорғауда әлемнің ең алдыңғы қатарында тұрады. Әлем медицинасының ең дамыған әдістемелерін жыл сайын кіргізіп отыратын Сингапур елінде денсаулық сақтау саласының кемелділігі ел халқының ұзақ өмір сүруіне себепкер болған. Сингапурда орташа ұзақ жас 83,1 болып табылады. Сингапур халқының ұзақ өмір сүруіне ылғалды, өмір сүруге қолайлы климаттардың да әсері мол. Швейцария. Швейцарияның ерлері өзге елдердегі ер адамдарға қарағанда ұзақ жасайтыны анықталған. Еуропаның, тіпті әлемнің ең бай елі саналатын Швейцария өз азаматтарына жоғарғы деңгейдегі денсаулық сақтау жүйесін және жеке қауіпсіздігін қамтамасыз ету жүйесін жасап берген. Қолайлы тұрмыс ортасы, азаматтардың алаңсыз өмір сүруіне қызмет ететін қоғамдық жүйенің бәрі швейцариялықтарға ұзақ өмір сыйласа керек. Десе де, бұл елдегі адамдардың ұзақ өмір сүруін зерттеген ғалымдардың бір бөлімі швейцариялықтардың сүт өнімдерін көптеп тұтынуы негізгі факторлардың бірі деп қарайды. Елдегі орташа ұзақ жас мөлшері 81 жасты көрсетеді.
Оңтүстік Корея. Оңтүстік Корея 90 жастан көбірек жасаған адамдар ең көп саналады. Ал мұның себебі ретінде Оңтүстік Кореяның қуатты экономикасын, балалардың өсуі мен жетелік тамақтануы жоғарғы деңгейде болуында. Сонымен бірге медицина соңғы дамыған технологиялар жаппай қолданылып, халықтың денсаулығын қорғау сапасының аталған салада жоғарғы сапалы қызмет өтеудің қалыптасуында көп қарауға болады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша адам денсаулығының 60% өмір сүру салтына байланысты. Бұл орайда денсаулыққа кері әсер ететін негізгі факторлар ол қозғалу күшінің кемуі, жүйесіз тамақтану, қоршаған орта нысандарының улы заттармен ластануы, өндірісте және тұрмыста күйзеліс туғызатын жағдайлар мен зәнді әдеттерге әуестену дейді мамандар. Осыда Айым Мырзаханқызы, ал сіз үшін ұзақ өмір сүрудің құпиясы неде? Армысыздар, құрметті көрермендер, мен Қызылорда облысында нөмірі 3-ші емханада геронтолог болып қызмет жасаймын. Әрі жаңағы осы салада біраз жыл, 40 жылдай жұмыс жасадым, сондықтан да осы өзіміздің салт-дәстүріміздің, өзіміздің жаңағы тұрмыс жағдайымыздың, мемлекетіміздің жаңағы қазіргі жағдайдағы жағдайы, соның бәрін ескере отырып, алғашқы құпиясының бірі, ұзақ жасаудың құпиясының бірі. Ол әр адам өз отанын сүю керек деп ойлаймын. Әр адам өз отанын сүйсе, туған жерін, туған елін сүйсе, отанын сүйген, отансыз адамдар негізі ұзақ жасамайды, сондықтан отанын сүйу керек. Өзінің туған елін сүйу керек. Екінші, отбасын сүйу керек. Әр ұзақ жасаушы адамдар отбасында үлкен қадірлі де құрметті сыйлы адам. Сондықтан да олардың ұзақ жасауға деген үлкен бір құпиясының бірі осы жаңағы отбасында да сүйкімді бола білу, әрі жаңа өз отанын қатты сүюдің арқасында патриот болу да бұл ұзақ жасаудың бір үлкен құпиясының бірі деп ойлаймын. Сонымен бірге ұзақ жасайтын адамдарымыз, біздің жаңағы азаматтарымыз, азаматшаларымызды біз негізі өзіміз дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымында өзіміз бөлеміз. Нәрестеден 14 жасқа дейін балалар бөлінсе, 15 жастан 18 жасқа дейін олар жас өспірімдер болады, 18 жастан 44 жасқа дейін олар жастар болып есептеледі тағы. 45 пен 59-дың ортасы бізде орта жастағы азаматтар болып есептеледі. Ал 60-тан жоғары, ер азаматтардың ішінде 60-тан жоғары 75-ке дейін, әйел жолдастардың ортасында 55-тен 74-ке дейін бұлар егде жастағы адамдар болып есептеледі. Ал 75 жастан 89 жасқа дейін олар қарттар болып есептеледі. Ал 90 жастан одан жоғары өмір сүргендер олар ұзақ өмір сүрушілер болып есептеледі. Бұл жалпы бұның бәрі зерттелген ғылым. Бізде жаңағы қазір басқа әлемдегі сияқты бүкіл республикамызда қазір геронтология саласы жұмыс жасап жатыр. Геронтология дегеніміздің өзі адам ағзасының қартаю заңдылығы мен оның физиологиясын зерттеу ғылымы. Сондықтан да осы салада қазір 5-6 жылдан бері біз Қазақстан республикасы да осы әлем деңгейіндегі іс-шараларға өзінің үлесін қосып қызмет жасап келе жатыр. Қадірменді көрермен, қонақжайымызға жайғасқан иманыңызбен таныс болыңыздар. Нөмір 3-ші қалалық емхананың жоғары дәрежелі терапевт дәрігері, геронтолог, Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау саласының үздігі Айым Ибадуллаева. Имамымызға қояр сауалдарыңыз болса 27-90-20, қала коды 72-42, яғни байланыс телефонына хабарласуларыңызға мүмкіндіктеріңіз бар. Біз қоңырауларыңызды асыға күтеміз. Енді Айым ханым, 40 жылға жуық енді осы салада аянбай еңбек етіп келе жатырмын деп жатырсыз. Өзіңіз қазір енді зейнет жасындасыз. Дегенмен де әлде қайда зейнет жасында болсаңыз да жас көрінесіз. Жалпы мұндай әдеміліктің құпиясы неде? Мүмкін жалпы дәрігерлердің әдемілікті сақтауда бір құпиясы бар шығар? Негізі дәрігер болу мамандығы өте қиын да абыройлы мамандық. Негізі өз мамандығын сүйе білсе, жүрек қалауымен дәрігер болып жұмыс жасаса, ол жақсы маман болады деп есептеймін. Сондықтан да дәрігерлер біз қауымы негізі халықты жақсы көреміз. Өзіміздің тұрғындарымызды жақсы көреміз.
сондықтан да сол тұрғындарға, өзіміздің халқымызға аз да болса бір өзіміздің көмегіміз тисе екен, соларға бір шын жүрегімізбен көмектесек деген бір махаббатымыз, сүйіспеншілігіміз бізді ауырмауға шақырады. Ауырмай сол кісілерге бір күнде жұмыстан қалмай, ауырмай сол кісілерге қызмет жасауға мақсат қоямыз. Сондай мақсатпен жұмыс жасаймыз. Әрі жаңағы біздің нөмір үшінші емханада бізде қарттар мектебі жұмыс жасайды. Денсаулық мектебінің ішінде қарттар мектебі жұмыс жасайды. Қарттар мектебінде мен өзім тікелей жұмыс жүргіземін халықпен. Жалпы өзіміздің дәрігерлеріміз де жалпы 60-тан асқан қарттарымызға келіп ақыл кеңестерін алып тұрады үнемі. Сондықтан да сол кісілерге үлгі болу үшін де біздің дәрігерлер сондай өздерін жас көрінуге тырысады, ауырмауға тырысады. Әртүрлі жаңағы созылмалы дерттердің, жаңағы әлеуметтік маңызы зор дерттердің алдын алып отырады өздері. Ауырмай алдын ала соның жаңағы табиғи заттарды тамақтану тамақтану деп айтамыз, дұрыс тамақтануды өздері дұрыс тамақтана біледі дәрігерлер қауымы. Сол тамақтанудың арқасында әрі таза ауада жүруді, салауатты өмір салтын бірінші орынға қойып, салауатты өмір салтын сақтап, соның арқасында жас көрінеді және ауырмай ұзақ халыққа қызмет жасайды. Мен секілді әдемі көрінеді дейсіз ғой. Енді әлгінде әңгіме барысында геронтология саласы туралы айтып кеттіңіз. Енді айта кету керек, сіз осы аймағымыздағы жалғыз осы геронтолог мамансыз, иә, дәрігерсіз. Енді мойындау керек, біздің жалпы облыс бойынша болсын, жалпы еліміз бойынша бұл геронтолог мамандар жетіспей жатады. Неліктен? Осыған да аз кем тоқтала отырыңызшы. Енді нөмір үшінші емхана бүкіл қала бойынша амбулаторлық көмек жайында біз осы облысымызға үлгі тұтарлық үлкен мекеме, үлкен ұжым. Сондықтан да біз 67 мыңдай халыққа қызмет көрсетеміз. Әрі біздің мамандарымызға сырттан да келіп ататын халықтар болады. Сондықтан да біздің басшымыз көрегенділік көрсетіп, Гүлстан Әубәкірқызы Мақсұтова сол мені Алматы қаласына жіберіп, оқытып, келешекте жаңағы сол осындай ұзақ өмір сүрушілерге көмек көрсетуге, ақыл кеңес беруге, маған оқып келуге мүмкіндік жасады. Мүмкіндік жасап келіп, одан оқып келіп, одан міне жұмыс жасап жатырмыз, халыққа шамамыздың келгенше көмек көрсетіп жатырмыз. Оның бәрі біріншіден басшыға байланысты. Біздің облысымызда негізі баста біз 6-7 маман барып оқуымыз керек болатын, бірақ дегенмен де әртүрлі себептермен сол мамандар бара алмай қалды. Облысымызда мен жалғыз өз басым ғана оқып, сол сертификат алып, қазіргі бүгінгі таңда сол қарттар мектебін жүргізіп жатқан маманның бірімін. Ал басқа мамандар жағы бізге кеңес алып тұрады, менен кеңес алып тұрады тікелей. Жалпы енді біздің елімізде бұл орташа өмір сүру жасы 73-ті құрайды, ал әлем елдерінде бұл жалпы 80-85 жас. Енді осы орайда сіз дәрігер ретінде не нәрсені қолға алуымыз керек деп ойлайсыз? Біз енді осында әлем елдерінде 85 жасқа жетуіміз үшін. Біз негізі осы өзекті мәселені 2017 жылы екінші евразиялық бізде үлкен съез болды. Геронтологтардың съезі болды. Сол съезге барғанымызда да бүкіл әлемнен де басқа елдерден де бізде үлкен академиктер келіп қатысып, өздерінің ойларымен бөліскен болатын. Негізі біздің мақсатымыз осы қоғамға аса дені сау, әрі бақытты, әрі жаңағы қоғамға сондай өнімді дейді ғой, қоғамға пайдасы тиетіндей біз жаңағы ұзақ өмір сүрушілерді әкелуіміз керек келешекте. Мақсатымыз да сол, біздің әрбір жаңағы қарттарымызды толыққанды өмір сүруге елету, соларды баулу, соларды жаңағы әртүрлі жаңағы тәсілдері бар өзінің, сол тәсілдерді сол біздің ұзақ өмір сүрушілерге елету, жеткізу. Дәрігерлердің, жалпы дәрігерлердің де мақсаты сол. Халықты жаңағы толыққанды өмір сүруге біз үйретуіміз керек. Жалпы сіздерден осы жасы келген, осы егде жастағыларға қандай емдомдар не қыласыздар, енді көрсетесіздер? Соған тоқталыңызшы. Жалпы біздің
негізі денсаулық сақтау министрлігінің өзінде де облыстық денсаулық сақтау басқармасының да бірнеше бұйрықтарымыз бар, іс-шараларымыз бар жүргізіліп жатқан. Біз әртүрлі әлеуметтік маңызы зор дерт түрлерін атап айтатын болсақ, жүрек қан тамыр ауруларының алдын алу, қант диабеті ауруының алдын алу, туберкулез сияқты, демікпе сияқты әртүрлі сондай жаңағы біздің созылмалы дерт түрлерінің алдын алу іс-шаралар бар. Соған байланысты сол іс-шараларын жүргізіп жатырмыз. Қазіргі таңда біздің де облысымыздың орта өмір сүру деңгейі уже жоғарылап келе жатыр. 73 жас деп жатырмыз ғой, енді осы 2025 жылдары біз 75 жасқа дейін көтереміз деген мақсат қойылған. Сол мақсатымызды орындаймыз ба деген үмітіміз бар. Әрине біздің мемлекетіміз бізге қолдау көрсетіп жатқан жағдайда болса, сол мақсатымызға жетеміз. Әрине, оған бірінші біздің халқымыз, осы қарттарымыз, егде жастағы азаматтарымыз, осы дәрігерлердің ұсыныстарын, кеңестерін орындап отырса, келіп диспансерлік есепке тұрып атса, дер кезінде, әрі сол ем-домдарын мезгілінде алып отырса, жылына екі рет алып отырса, соның өзі мысалы үлкен көмек болар еді. Ал мысалы жаңа айтып отырмыз, Жапонияда бірінші орында ұзақ өмір сүрушілер деп. Неге? Себебі олар жылында 12 ай болса, 12 рет дәрігерге көрініп, ем-домдарын алып отырады. Оның өзі үлкен көмек халыққа деген. Мемлекет солай жолға қойған. Сондықтан да оларды сондай өте жақсы деңгейде ұзақ өмір сүрушілер бар. Әрі олар жаңаға өте тамақтануды жақсы жолға қойған. Біз сияқты ет тағамдарын, ұн тағамдарын, тәтті тағамдарды олар онша көп жемейді. Иә, бұл тамақтануда жалпы бұл адамның өмір сүруінің яғни ұзақтығына да әсер етеді ғой. Әсер етеді. Тамақтану, дұрыс тамақтану, ұтымды тамақтану ол әрбір азаматтың ұзақ өмір сүруіне жалпы бір жақсы кепілі бола алады. Салауатты өмір салтынан кейін міндетті түрде дұрыс тамақтана білсе, ол ұзақ өмір сүруге деген мүмкіндік болады. Өйткені ұзақ жасау үшін қалай дұрыс тамақтанған дұрыс, мысалы? Дұрыс тамақтанғанда бізде жаңағы геронтология саласында симптом жаңағы дозированный доз дейді. Иә. Ол дегеніміз 5 мезгіл аз мөлшерде тамақтану. Тоймай біз жаңағы айтамыз ғой, көзіміз бен көңіліміз алдамшы деп. Көзіміз тоймайды, көңілімізге әлде тоймаған сияқты боламыз. Ал шын мәнінде ол жаңағы сол аз мөлшерде тойып тамақ ішеміз, қонаққа барамыз, түнгі сағат 11-де 12-де ет жеп жатамыз. Бұның бәрі әрине дұрыс емес. Мүмкіндігінше тоймай аздан 5 мезгіл тамақ ішкеніміз дұрыс. Сонымен бірге жаңағы тәтті тағамдардың несін азайтуымыз керек. Қазіргі халқымызға өте жеңілдеу деп ойлаймын, өйткені дәнді дақылдар әрбір магазинде тұр. 7 түрлі дән дақыл қосылған, 6 түрлі дән дақыл қосылған ботқалардың түрлері өте көп. Сондай ботқаларды біз әсіресе таңертең сондай ботқаларды жеуіміз керек. Ұйқыдан бірінші тыныш, жан тыныштығы дейміз ғой. Жан тыныштығы дегеніміздің өзі сапалы ұйқы. Сапалы ұйықтай білуіміз керек. Сағат 10-да ұйықтап, таңертең таңғы 5-те тұрып атсақ ол әрине өте жақсы. Қарт адамдарға өте жақсы. Өйткені қарт адамдардың өздері 8 сағатқа дейін ұйықтап жата алмайды. Олар міндеттері жаңағы ерте тұруға тырысады. Иә, әрбір сондықтан қарт адам сондай өте ұзақ жасаушы Қытайдың Ли деген азамат айтқан екен, 113 жыл өмір сүрген. Біз бірінші жүректі таза ұстауымыз керек, екінші таспақаша отыруымыз керек, үшінші кептерше күліп жүруіміз, көңілде жүруіміз керек, төртінші иттерше ұйықтауымыз керек деп. Сондай сезімталдықпен ұйықтауымыз керек қой, енді сапалы ұйықтауымыз керек, сапалы ұйықтауға көңіл бөлуіміз керек. Иә, енді Айым ханым, мен осы тұста өзіңізге сұрақ жолдасам, өзіңіз қаншалықты салауатты өмір салтын ұстанып, енді бұндай жаңағы енді аз ұйықтау керек деп жатырса, мысалы 5 сағат онда ұйықтап, азында 6-та тұрсақ деп, өзіңіз қаншалықты бұндай режимді ұстанасыз, мәселен? Енді мен өз басым 10-да ұйықтаймын деп айта алмаймын, 11-де ұйықтаймын, таңғы сағат 6-да тұрамын. 6-да тұрғаннан кейін міндетті түрде біз
ұйқыдан бірден тұрып кетпеуіміз керек. Біз 1-2 минут өзіміздің денемізді сипалап емдеу дейді ғой. Өзіміздің денемізді, аяғымызды, кішкене қолымызды, кішкене ұқалап, өзімізді бірден орнымыздан тұрмай, сол ұқалап, ретке өзіміздің биоритмімізді ретке келтіруіміз керек. Өзіміз келтіріп алып, сонан кейін барып тұрып, жылы немесе сәл ыстықта, шайдың ыстықтығындай болса да мейлі, лимон қосылған шырынды су ішсек те болады. Или жаңағы өзіміздің таза қайнаған су ішуіміз керек міндетті түрде. 200 грамм, егер мүмкіндік болып атса, 400 граммға дейін сондай біз су ішуіміз керек. Сосын барып жуыну керек, жуынып болғаннан кейін, жуынғанда да біз көбіміз сақтай бермейміз. Біз ұйықтаған кездерімізде мұрнымыздан аузымыз ашылуы мүмкін деген сияқты микроб өте көп кіреді ауыз қуысына. Сондықтан ауыз қуысын жақсылап тазалап алу керек. Қазір өте күшті жаңағы апалас кетілдер бар, ауыз қуысын шайудың әртүрлі ерітінділер бар. Солармен шайқау керек. Сосын бір кішкене қасық алып тілдің бетіндегі барлық жұғындыны алып тастауымыз керек. Өйткені оны қайтадан біз жұтпауымыз керек. Соның бәрін ретке келтіруіміз керек. Тіс щеткісімен ұзақ 3 минуттай тісті тазалап алуымыз керек. Соны ескеруіміз керек. Тіс щеткісінің қасында міндетті түрде біздің кішкентай қасығымыз бірге тұру керек. Ол өйткені жаңа тілдің бетінде жұғындыны міндетті түрде осын әдетке айналдыруымыз керек. Сосын барып, соны жуынып болғаннан кейін, тісімізді тазалап болғаннан кейін барып, біз емдік жаттығуларымызды жасауымыз керек. Әртүрлі аурудың, әртүрлі дерттің өзінің емдік жаттығулары бар. Сол жаттығуларды біз көрсетеміз. Ауруларға, науқастарға сол жаттығуларды жасау керек. Ал бірақ тыныс алу жаттығуларын жасап атсаңыз, ол ешқандай кедергі болмайды. Қандай да қарт адамға тыныс алу жаттығулары, жалпы емдік жаттығуларын жасаса, ол артықтық етпейді. Таңертең бір 15 минут, кешкісін бір 15 минут жасап атса, ол өте жақсы күш қуат береді. Әрі бір күннің өзінде мүмкіндік болып атқан жағдайда екі рет суға түсіп атса, циркулярный душ дейміз, осында бір екі рет суға түсіп атса, ол да адам ағзасының иммунитетін көтереді. Оның пайдасы өте зор. Сонымен бірге таза ауада серуендеп атса таңертең 11-ге дейін, серуендеп атса, немерелерін ертіп дегенде, оның өзі адамға сондай күш қуат береді. Жаңдегі жанның тыныштығы деп атырмыз, ол да адамға ұзақ өмір сүруге үлкен кепілдік етеді. Жанның тыныштығы дегеніміздің өзі бір аз уақыт болса да, ешқандай кезеліске түспей, ешқандай нәрсені ойламай, бір 5-6 минут болса да еркін жайғасып отырып, күйзелісте уайымды адамды қартайтып жібереді, мойындау керек. Қандай да бір мәселе болып атса, соның өзі адамға жақсы не береді, кересер береді. Сондықтан күйзеліске түспеу үшін де адам жиі, сондай өзіне өзі жаңағы аутотренингтер деп атамыз, біз медицина саласында сол аутотренингтер сияқты жаңа өзінің бір жан тыныштығын бір таза ауадан келгесін бір әртүрлі жағдайды ойламай, бір өзің жас кезінің ойлап, немесе басқа бір нені, бір басқа бір әлемде отырғанда бір өзің жақсы сезініп, бір 5-6 минутты болса жан тыныштығын жасау керек. Рахмет. Сол сияқты біз үлкен қарт кісілер болсын, егде жастағы азаматтар болсын, мен айтқым келеді, өте кешірімді болу керек. Үлкен адамдар өте кешірімді болу өйткені, әттен ақыл толысқан адамдар ғой енді азаматтар, сондықтан да бұлар өте кешірімді болу керек. Жаңағы отбасындағы да өзекті мәселе болсын, басқа да қоғамдағы болып отқан жағдайға болсын, үлкен кешірімділікпен қарау керек. Кешірімсіз болса, кешірмейтін кек сақтаса, ыза сақтаса, оның бәрі адамға кересерін береді, аурушаңдыққа келіп соғады, әртүрлі аурудың дерттілеріне келіп соқтырады. Сондықтан да кешірімді болуға шақырамын. Рахмет енді Айым ханым. Жүректі таза ұстауымыз керек қой, негізі жүректі таза ұстауымыз керек. Ешкімге ренжімеуіміз керек, барлық қандай да бір өзекті мәселе болса, бірінші мен оған кінәлімін деп ойлауымыз керек. Сондықтан да бірінші өзін кінәлі сезінбеу үшін, отбасында да, қоғамда, қай жерде болмасын үлкендер үлкендігі жасап, жастарды тәрбиелеуге атсалысуымыз керек бүгінгі таңда. Жастардың тәрбиесіне біз көңіл толмай жататын ақсақалдарымыз бар. Солардың біреуі айтады,
менің балам мені ешқашан тыңдамайды соңғы кездерде. Не айтсам да кері істейді. Деп соған айтамыз, аға, сіз сол балағын тәрбиесіне бір күнде қанша уақыт бөлдіңіз, қанша сағат бөлдіңіз деп. Сол кезде айтады, жоқ, мен ол кезде жұмыс жасадым. Балама мен ондай тәрбие бер алдым деп айта алмаймын деп мойындайды. Әрине оның бәрі кеш, сондықтан да әрбір ақсақал, әрбір қарт адамдар бірінші отбасында өздерін жақсы ұстау керек, мәдениетті сөйлеу керек. Мәдениетті сөйлеп, бізге айтып атамыз ғой, жыл сөз жетіспей атады көп жерлерде. Бір сөзбен адамды өлтіруге де болады, бір сөзбен адамды қуантуға да болады мысалы, да? Сол сияқты жыл сөзімізді бір-бірімізді аямауымыз керек. Рахмет, Айым ханым, бағдарлама төріне келіп, осындай алтын уақытыңызды бөліп, маңызды сұхбат бергеніңізге, халыққа осындай керекті кеңесімен бөліскеніңізге біз мыңда бір алғыс айтамыз. Осындай әрқашанда әдемі жас қалпыңызда болыңыз дейміз. Ұзақ өмір сүріңіз, өзіңіз жұмысыңызға тек жеміс табыс тілейміз. Аман сау болыңыз.
Тікелей эфирде бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Алғашқы көлік пайда болғалы бері индустрия күннен күнге жаңа, қызықты, кейде аянышты деректерге толып отырады. Адам баласының өмірін мейлінше жеңілдеткен төрт дөңгелекті темір тұлпар жайындағы қызықты деректерді дәл қазір назарларыңызға ұсынамыз. Дүниежүзінде ең кішкентай көлік Pell P50 Англияда 1962 жылы құрастырылды. Оның ұзындығы 134 см болса, ені 99 см. Бұл тұлпармен жүргізуші 64 шақырым жылдамдықта қалаған жеріне қатынай алады. Бір қызығы, бұл көліктің беріліс қорабында артқы жүріс баспалдағы қарастырылмаған еді. Бірақ бұл жайт жүргізушіде ешқандай мәселе туғызбайтын. Салмағы бар жоғы 59 келі болатын көлікті бамперінен бір қолмен көтеріп, орында тұрып айналдыруға болады. Юрий Гагарин ғарышқа шыққан күні мемлекеттік нөмірі 12-04 UAG тағылған Волга автокөлігімен марапатталған болатын. Назар аударсаңыз, нөмірдегі сандар мен әріптер Гагариннің ғарышқа ұшқан күні мен аты жөнінің бас әріптері. Гагариннен кейін ұшқандарға осы әріптер бар нөмір тағылған көліктер сыйға тартатын, ал сандары сәйкесінше ғарышқа сапар жасаған күнге сай еді. Форш көліктерінің көбінде қозғалтқышты оталдыру кілті рөлдің сол жағында орналасады. Бұның бәрі солақай адамның ісі емес. Осындай орындалу бәйгеге қатысатын жүргізушілердің ыңғайлығы үшін жасалған. Леман жарысының алғашқы ережелеріне сай жүргізуші көлігіне жүгіріп барып, көлікті оталдырып, бәйгені бастайтын. Сәйкесінше оталдыру кілтінің сол жақта орналасуы жүргізушіге ыңғайлы еді. Әлемдегі ең ұзын автокөліктің ұзындығы 30,5 метр. Оның қарама-қарсы жақта орналасқан екі жүргізуші кабинасы бар. Темір тұлпар 13 жұп дөңгелекпен, 2 қозғалтқыш және 12 білекпен жабдықталған. Бұл көлік екіге бөлінетіндіктен бұрылыс маневрларын оңай жасай алады. Бұл көлікте әдетте кино түсірілімдерінде қолданылады. Оңтүстік Корея азаматшасы 69 жасар Чха Сасун 2010 жылы жүргізуші куәлігін алды. 2005 жылы жол полициясына куәлік беру өтінішін білдіріп, емтиханға қатысқанымен сынақтан сүрініп, жүргізуші атағынан айырылған еді. Содан бері Чха Сасун ерінбей күн сайын емтихан тапсыруға баратын. Оңтүстік Корея азаматшасы 10 рет практикалық бөліміне өте алмай қалды. Дегеніне таймайтын Чха Сасун өз елінің құрметті азаматшасына айналды. Ал Hyundai компаниясы болса, осы оқиға аяқталды. Оған кейін оған көлікті сыйға тартты. Тілерінада қайырлы күн Қызылорда бағдарламасы хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Адам құқығы бала құқығын қорғаудан басталады. Бүгінде елімізде Біріккен ұлттар ұйымының бала құқығы туралы конвенциясы қабылданып, балалар құқығын қорғау бойынша ауқымды жұмыстар атқарылуда. Сондай-ақ бала құқықтары жөніндегі институт құрылып, бұл мәселеге айрықша назар аударылып келеді. Осы орайда облысымызда балалардың құқығын қорғау, олардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету бағытында қандай жұмыстар жүріп жатқандығы жөнінде толығырақ облыстық білім басқармасы балалар мен жасөспірімдерді әлеуметтік қорғау бөлімінің басшысы Жолпан Жүнісовадан сұрап білсе, қадірменді көрермен тақырыпқа қатысты сауалдарыңыз не пікірлеріңіз болса 27-90-20 байланыс телефонына хабарласуларыңызға болады. Жолпан ханым, бағдарлама төріне қош келдіңіз. Енді бүгінде бұл қоғамда балалар құқығын қорғау жалпы ең өзекті мәселелердің бірі болып отыр. Енді осы бағытта өңірімізде дәл қазіргі таңда қандай жұмыстар атқарылуда? Әңгімемізді алдымен осыдан бастасақ. Жалпы енді өзіңіз айтып кеткендей, баланың құқығы адам құқығынан басталады. Сондықтан бала құқығы дегенде жалпы кез келген адам қандай құқылы десе, қай затқа құқылы, қай жаңағы бақытта құқықтарын білу тиіс болса, бала да сондай. Енді бұл жерде бала құқығы деп айтқандай, бұл тек қана білім саласына емес, жалпы барлық саланы қамтиды. Бүгінгі таңда біз мысалы қаншама бағдарлама қабылданып отыр, сол бағдарлама барлығы тек қана білім саласына қатысты емес. Біздің білім саласына министрлігіне шыққанымен барлық жан-жақты қамтиды. Әлеуметтік саланы қамтиды, денсаулықты, ювеналдық полиция, ювеналдық органдарды қамтиды. Осыған орай бүгінгі таңда, мысалы жаңа айтып тұрған, бұл жалпы сол орталық органдардан бастап үлкен жол карталары қабылданды, ауқымды, 3 жылға арналған. Сондай-ақ сол жалпы сол жол карта аясында бізде өңірімізде де сондай жол карталары қабылданып отыр. Біз кімді қорғауды қажет етеміз? Барлық бала қорғауды қажет етеді, бірақ соның ішінде осал топтағы балалар деп айтамыз. Яғни ата-анасы әртүрлі себептермен құқықтарын
толығымен қамтамасыз етілмеген жағдайда. Және ерекше қолдау қажет ететін. Бізде білім туралы заңда да көрсетілген инклюзивтік білім беру деген. Инклюзивтік білім беру бүгінгі таңда бұл барлық балдарға қатысты, жетім ата-анасы қамқорсыз қалған балаларға, мүмкіндігі шектеулі балаларды, бұның ішінде кіреді, девиантты мінез құлықты балалар, қолайсыз отбасынан шыққан балалар, аз қамтылған отбасынан, көп балалы отбасынан шыққан балалар. Енді осы әр сол баланың қай жеріне қолдау қажет болса, сол бағытта жұмыстар атқарылады. Мысалы, бұл жетім ата-анасы қамқорсыз қалған балалар болса, ең бірінші кезекте олардың әлеуметтендіру, олардың әлеуметтік көмекті алу, жалпы әр қарай бейімдеуге мақсатында олардың тұрғын үй мәселесі, жұмысқа орналасу, біліммен қамтамасыз ету дегендер. Осы бағытта да өзгерістер көп енгізіліп жатыр. Соның барлығын біздің алдымызда үлкен бір шара қазіргі таңда әр апта сайын талқыланып жатыр. Соның ішінде болашақта да тиісті заңнамалық өзгерістер енгізіледі деп күтілуде. Сондай-ақ мүмкіндігі шектеулі балаларына білім алу құқы деп айтамыз. Сондықтан бұған да байланысты жол карта қабылданды бұл 20-шы жылы. Мына суицидтің алдын алуын дейміз, оған да жол карта қабылданды. Жол карта деген нені білдіреді әр сала бойынша? Яғни бұл енді ең өзекті мәселелер деген осы бағдарламаға енгізіледі жоспарға, соған қаржы бөлу қажет болса, сол қаржы бөлініп бекітіледі. Енді осы мүмкіндігі шектеулі және осы ата-ананың қамқорлығынсыз қалған балаларға мемлекет тарапынан қандай жалпы қолдаулар мен көмектер бар? Енді осыған да аз кем тоқтала отырыңызшы. Бұл бағытта жалпы бейімдеу орталықтар жұмыс жасайды ма біздің облыста? Бізде жетім ата-анасы қамқорсыз қалған балаларға ұйымдар бар. Ол ұйымдарға қандай балдар орналасады? Егер баланы отбасыға орналастыру мүмкіндік болмаған жағдайда. Басым бағыт біз баланы отбасына орналастыруға береміз. Осы орайда да арнайы әртүрлі қабылдаушы отбасылардың түрлері, балама түрлері енгізілген. Яғни бұл қамқоршы қорғанышқа алу, патронатқа алу, бұны қабылдаушы отбасына алу дегендер енгізілді. Олар мысалы бір айдың ішінде, негізге заңға сәйкес бір айдың ішінде бұл бала отбасына орналастыру керек. Бір айдың ішінде оны орналастыруға мүмкіндік болмаған жағдайда мекемеге барады. Енді бірақ ол интернаттық мекемеге барғанымен ол 18-ге толғанша ол жерде болу міндетті емес. Әр қарайда да жұмыс жасалынады. Сондықтан мына центр установления дейміз, асырап алған орталықтар қазір жан-жақта ашылып тұр, оларға арнайы қаржы бөлініп тұр. Ана үй деген қоғамдық жаңағы үйім бар. Солар арқылы да мына баланы таңдауға сол қабылдаушы отбасыларды дайындау, оларды баланы алуға осында интернаттық мекемелерде сондай жұмыстар жүргізіледі. Сонымен қатар мына мүмкіндігі шектеулі балалар айтып отырмыз, жаңа инклюзивтік білім беру. Жалпы бұл жерде білім беру деген арнайы инклюзивтікке бөлінеді. Оларға 16 орталығында қазіргі таңда 3-16 орталығы бізде облыста жұмыс жасап жатыр. Барлық түзету кабинеттер әр ауданда ашылды. Бірақ орталық қазір министерствомен жұмыс жасап жатырмыз. Жалпы бұл бағыттағы түзету кабинеттерін жүйесін, желісін кеңейту бағытында да жұмыстар жасалынатын болады. Қазір көп деген жол картасының аясында қазір мысалы мына балабақшаны айтқан өзінде мынандай арнайы мамандармен жыл сайын қазір 48-47 кабинеттер ашылып мамандар қабылданып жатыр. Мемлекеттік балабақшаларда келесі жылы жоспар бойынша әр мемлекеттік балабақшада осындай арнайы мамандар жұмыс жасайтын болады. Сондай ақ 85% мектептерде сондай арнайы маман және кабинеттер жұмыс жасайды деп күтілуде. Ол келесі жолы уже болады. Ал енді мына жаңағы арнайы саласына келетін болсақ, түзету көмегін бала алу керек қой. Туылғаннан бастап, егер бала мектепке дайындау керек, балабақшаға дайындау керек, сондықтан осындай түзету кабинеттер көбірек болса екен деп мақсатында қазір нормативтік құжаттарды қайтадан қарап отыр, және де әрі қарай осы саланы дамытуға бағытта жұмыс жасалмады болады. Шолпан ханым, бүгінгі таңда осы біздің өңірімізде әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасында тұратын балалардың саны қаншаны құрап отыр? Жалпы олар қаншалықты бақылауда? Жақсы сұрақ. Жалпы бізде әр білім беру ұйымдарында мектептің әлеуметтік төлік құжаты жасалынады, әлеуметтік паспорт дейміз. Соның ішінде барлығы осы жетім, ата-анасы қамқорсыз қалған, мүмкіндігі шектеулі бала, аз қамтылған отбасынан, көп балалы отбасынан шыққандар, тек қана әкесімен тұратын, тек қана анасымен тұратындар, өгей әкесімен, өгей шешесімен тұратындар, осы қолайсыз отбасынан шыққан деген балалардың барлығы тізімі жинақталады.
енді оның барлығын әр мектепте әртүрлі саны шығады. Бала мектептің сыйымдылығына мощность деп айтамыз, соғанда байланысты болады, қаншама оқушының қанта басып отырған. Дергезіне осын анықтауды, жұмыстарды арнайы солындай әдіспен олар анықтай, психолог, әлеуметтік педагог. Облыс бойынша қазіргі танда осында 50 мыңнан астам бала бар. Енді оның барлығын біз бірден әр отбасын жағдай мектеп танысады, міндетті түрде отбасына барады. Соның ішінде қолдауды қажет ететін анықтайды. Шұғыл түрде қолдауды қажет ететіндер отбасыларды анықтайды. Қаупы бар жоғары деңгейде деп айтамыз кейбір кездерде. Әлеуметтік жағдай. Орташа деңгейде деп айтамыз, төмен деңгейде. Енді тағы да қайталан, басым бөлігі осы қандай отбасынан бала шықпаса да, бала үшін отбасын сақтап қалу. Себебі қандай жағдай болмаса да, бала ең бірінші қамқорлықты өз ата-анасынан көреді. Егер ата-анасы енді баланың денсаулығына, өміріне қауіп туғызып жатқан жағдайда, сол кезде баланы тартып алады. Бірақ ондай әрекетке өте сирек барамыз. Себебі басым бөлігі қандай ата-ана болмаса да, бала ата-анасын жақсы көреді. Ал енді осындай ата-ананың қарауынсыз қалған балаларды немесе заңсыз еңбекке жегілген осындай балаларды анықтау мақсатында сіздер қаншалықты осындай рейдтік шаралар ұйымдастырып? Рейдтік шаралар әр білім беру ұйымдары тұрақты түрде жүргізеді. Ол жерде кез келген уақытта олар бара береді. Ол сынып жетекшісі бар, ол бара танысуға. Жалпы жылдан жылға бұл көбейіп отыр ма, кеміп отыр ма, осыған тоқтаңызшы? Егер бұл жыл сайын жалпы көбею несі бар. Алдындағы аптада біз бірнеше күні осындай рет жүргізгіміз қаланың өзінде. Ауданда әр өздерінің мамандары, білім бөлімі мамандарын, соны мысалы 61 отбасын аралап шықтық көрдік. Әртүрлі жағдайда неде өмір сүріп жатыр, я десең қиын екен. Сондықтан мына білім беру ұйымдарын арнайы мамандармен, яғни баланың құқығын қамтамасыз ететін әлеуметтік педагогтармен, қамқоршы қорғаншы органдармен жиналыс өткізіп, осы қиын жағдайда балаларға қалай көмек көрсететін жөнінде жиналыс өткізіп, әр отбасына жеке жоспар құрылады. Қиын бала деп айтып кеттіңіз, бұндай қиын балалармен сіздер қалай жұмыс жасайсыздар? Жалпы қиын бала емес, қиын жағдайда қалған бала. Жалпы біз педагогикалық салада қиын бала деп айтпаймыз. Бала неге қоғамға теріс әрекеттер жасайды, егер ол қиын жағдайда қалған жағдайда. Енді қазір енді мойындау керек, енді көбіне қиын бала деген бір сөз тіркесі қолдан жатамыз бұрыннан. Бұрыннан қалыптасқан, сондықтан оңай сөзді тез жеткізуге, ой тез жеткізуге деп айтамыз. А жалпы бұл баланы негізге құқына шамалы шектеу келтіреді деп ойлаймыз, сондықтан бұл қиын емес, а қиын жағдайда қалған бала. Сондықтан мына қиын жағдайда бала болсын, отбасы болсын, соларынан міндетті түрде бұл әлеуметтік жағдай бірінші басымды болады. Сондықтан осы әлеуметтік жағынан олармен жан жақты саламен жұмыс жасауға қолға алынады. Мәселен, мына жаңағы сұрақты қойыңыздар, осындай отбасылармен қаншалықты бақылауда. Әр білім беру ұйымдарында мына мысалы комиссия, арнайы комиссия құрылады. Әртүрлі саланың мамандарымен. Сол жерде осы отбасының жағдайы талқыланады. Ол отбасының жағдайы талқыланғанда қандай көмек көрсетіледі мектеп тарапынан, мектептің тарапынан тыс органдарымен, бұл емхана болады ма, және әлеуметтік қорғау бөлімі болады ма, сотқа дейін апару, басқа комиссияға құру деген қала аудан әкімдігінің жанындағы кеңеске мәселені көтеру, себебі әлеуметтік мәселе болғаннан кейін соған дейін апарады. Ол міндетті түрде бұл жүйелі түрде жұмыс жасалынатын нәрсе. Енді Шолпан ханым, мойындау керек, бүгінгі таңда осы балаларға қарсы жыныстық қысым көрсетушілік көбейіп барады. Педофилдер деп жатамыз ғой. Енді ондай балаларды алып кету арқылы жаңағындай теріс әрекеттерге барып жатады. Енді осы мақсатта сіздер балалар арасында бейтаныс адамдармен, жалпы бейтаныс адамдардан қалай қорғану керек, қалай сақтану керектігі жөнінде қаншалықты тренингтер ұйымдастырып тұрасыздар? Міндетті түрде, жүйелі түрде, үнемі. Бұл жерде ең бірінші кезекте тек қана балаға да емес, ата-анаға. Көптік кездесеміз осындай жыныстық қысым көрсетушілік. Егер былай статистиканы алса, бізде өңірімізде ол көбейіп тұрған жоқ, азайып келе жатыр. Бірақ дегенмен Қызылорда облысында азаю деңгей несі бар. Бірақ дегенмен шамал әр оқиға ол балаға қатысты болғаннан кейін, ол баламен жұмыс жасап жатқан барысында қаншалықты оны психологиялық тұрғыда, оның өмірінде, болашақта денсаулығына әсер тигізгенін қарағанда, әр бір жағдайдың өзі үлкен мәселе болып туындайды. Бұл жерде бұл бірінші кезекте бұл ата-анаға айтылатын мәселе.
қандай қауіпсіз шаралар, яғни бөтен адамдармен, бөгде адамдармен баланы қалдырмау. Ол бірінші. Балдарға да осы жүйінде біз бірнеше, бір ай бойы зум арқылы түсіндірме жұмыстар жүргіздік. Ол мектептің өзіне өткізген шараларына, ата-аналарымен өткізген шараларына шектелмей өзімізді соны өткіздік. Жан-жақта арнайы мамандарды, саланың жаңағы психолог болсын, ювенальдық полиция қызметкерлері болсын, прокуратураның қызметкерлері де қатысты осындай шараларға. Карантин талаптары қарамасы осында онлайн режимде өткіздік. Онлайн да офлайн да өткіздік. Егер бала көп болмаса, мектептер да офлайн дегенде, егер бала көп болған жағдайда онлайн. Сонан кейін, мысалы, даже көптеген осы жерде зумда арқылы бала сұрақта қоймауы мүмкін. Сондықтан сенім телефондары жөнінде тағы да айтылып кетті. И осы сенім телефондарға және мына берілген мекенжай бойынша мамандарға біздің балдар жүгініп кеңеске келіп отыр. Енді осындай балалар, яғни жасөспірімдер арасында осындай ұрлық-қарлық, яғни өзгенің өміріне қол сұғу сынды қылмыстарды жиі кездестіріп жатамыз. Енді жалпы олардың мұндай қылмыстарға баруының бас себебі неде? Мәселен, енді сіздер олармен сөйлесесіздер деген секілді, зерттейсіздер, енді бақылау аласыз ба ол балдар? Әлеуметтік жағдай. Әлеуметтік жағдай. Мына бірден бір жағдай әлеуметтік жағынан, иә? Әлеуметтік жағдай қоғамда жалпы мынандай қазір екі деңгейге бәрібір ауысып тұр. Мысалы, егер ол отбасында жоқшылықта көріп отырған жағдайда, біздің қолымызда ұстап отырған мысалы смартфон, басқа телефондарды ол да алғысы келеді, онда да ұстағысы келеді. Қызығушылық. Қызығушылық болады. Бұны ата-анасы оны қамтамасыз ете алмайды. Ал қазіргі біз атомный век дейміз, мысалы қоғамда қазір әр нәрсе ақпаратты алу, алсу, беру деген нәрсенің жылдамдығымен қарқынды дамып келе жатыр. Бұрын біз ақпаратты, мысалы 10 жылда білетін ақпаратты қазір бала жарты сағат қабылдайды оны. Осы ақпараттың бәрі оның психологиялық тұрғыда қабылдауға да қиын. Мысалы оның барлығын қалай айтамыз, оның бәрін өзінен өткізу керек қой. Қорытынды шығару керек қой. Оғанда да үлгірмейді. Сондықтан ол ойлайды, мысалы, мына қазіргі таңда сіздің ең соңғы шыққан айфонды қолында ұстамаса болған не болып көрінеді? Бір барлық нәрсе қалып қойған секілді. Барлық нәрсе қалып қойған сияқты. А егер оған мына мүмкіндік берген жағдайда 10 жылдан кейін ойлайды, маған вообще телефон қажеті жоқ деген сияқты ұғымға келу мүмкін. Бірақ біз айтып тұрмын ғой, мына ақпарат алмасу деген өте қарқынды болғаннан кейін кейбір кезде соны қайсы басымды, қайсы басымды емес деген құндылықтарды да ажырату бірден біле алмайды балдар. Сондықтан бұл жағында бақытты да енді психологтардың көмегіне жүгіне отырып кеңес алу балдарға өте маңызды. Енді Шолпан ханым, сізбен әлде де әңгіме дүкен құрғымыз келіп отыр. Осы дегенмен де біздің енді эфирде уақытымыз да таяп қалды. Сізбен қоштасуымызға тура келіп тұр. Рахмет, алтын уақытыңызды бөліп келіп, осындай халыққа, ата-аналарға әсіресе осындай қажетті кеңестермен бөліскеніңізге біз мыңда бір алғыс айтамыз. Қашанда жұмыстарыңыз жемісті болсын дейміз, нәтижелі болсын. Аман сау болыңыз. Ардақты ағайын, біздің тікелей эфирдегі уақытымыз осымен тәмам. Егер хабарымыздың бүгінгі шығарылымын тамашалай алмасаңыздар, www.kizlarda.tv.kz ресми сайтымыздан көруге мүмкіндіктеріңіз бар. Сондай ақ онлайн режимде де телеарнамыздың әрбір хабарлары мен жаңалықтарын тамашалауға болады. Біз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз. Жұмыстарыңыз жемісті, тұрмыстарыңыз келісті болсын. Жарқын күндерде жағымды жаңалықтармен қауышқанша аман сау болыңыздар. Жүркін қандайсындар, жарысы келермен қамайсындар. Неге-неге олай, өзгерді қыздар болай, оу. Айтайық кер жүгіп, енде жасырымызды. Жүрсін дертін әлі бекерге бізді. Жалған шығар мүмкін, ойлайшы жүргізді. Қайтейін қыздар ай, бәрін деп олайсындар. Айтеуір қуланып алайсындар. Сырмен сымбар сайна, қос болып сол қайна. Қызды қыздардың мұңғылы дәр қысқа саман. Жолыны қалаған ол. Жарасы ай, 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 ай.
жанымды әзіл мен ой сәулем жадыратшы. Байқасам қыздардың бәрі жақсы, жаман әйел айнам шығар екен қайдан. Жақсы ер жан жарын айылап күнетеді, жаман ер асыл жарын күнетеді. Солай болар бәрі, әлімдесін бәрі. Қайтейін қыздар ай бәрінде болайсыңдар, әйтеуір қуланып алайсыңдар. Сырмен сымбат сайма Сырмен сымбат сайма. Оу, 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 оу